Павлодар облысы статистикалық матрица бойынша әледе қызыл аймақта. Бүгін облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті қызметкерлері кәсіп орындардың бірінде вакцинаның маңыздылығын айтып, ақпараттандыру жұмыстарын жүргізді. КСП стилде 4775 адам ембеге теді, олардың 45% екпе салдырған. Ал кастинг кәсіп орнында 978 қызметкердің 20% вакцинацияланған. Кәсіп орын базасында көшпелі екпе егу пункты жұмыс істейді. Вакцинация COVID-19 вирусынан қорғап қана қоймай, оның таралуына жол бермейді. Эпидемиолог дәрігерлердің сөзінше, мұндай түсіндіру дәрістерін өткізу қажет. Өйткен адамдар әлі де жалған ақпаратқа сеніп келеді. Наша цель. Просто разъяснить. Біздің мақсатымыз вакцинацияның қаншалықты маңызды екенін жеткізу. Вакцинация міндетті емес, бірақ адам өзі түсіну керек оның маңыздылығын. Қазіргі уақытта бірлесіп вирусқа қарсы тұру үшін екпе алып, ұжымдық иммунитет қалыптастыру керек. Сколько важно сейчас, да, нам бороться вместе. Ақпараттандыру жұмыстары әлеуметтік қашықтықты және барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып өткізілді. Мамандар тұрақты негізде мұндай ақпараттық түсіндіру шараларын жалғастырмақ. Мөлдір Бөлтекова, Кристина Каспирович, Юрий Белевский. Ертіс ақпарат.